Ой, ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, фанаттар, подписчиктер, бауырлар, достар, қалайсыздар? Сіздермен бірге мен, Қазақ Про. Достар, біздер жаңадан челлендж шығарайын деп тұрмыз. Енді біз емес, енді шығарып тастаған, видео түсіріп тастаған. Мен сол челленджді қайталайын деп тұрмын. Енді MP40 пен жиі. Достар, осы видеоға лайк бассаңдар, жиі. Міне менің пандам өте қатты қуанатын болады, иә. Достар, осы видеоға 100 лайк жинап беріңіздер. Сосын келесі челлендж Винчестермен болады, достар. Достар, неге сіздер алдыңғы видеода Дравашта неге лайк аз болды? Неге 43-ақ лайк? Готе, лайктарыңызды осы видеоға, алдыңғы видеоға да басып кетулеріңді сұраймын. Өйткені маған лайк бассаңдар, мен сіздерге қалай айтсам болады екен? Лайк бассаңдар өте қатты қуанатын боламын, не достар? Сіздерден топовый видео, ал менен топовый лайктарды күтетін боламын. Иә, жеге, ал біз міне бірінші рейтингқа қояйық, сосын видеомызды бастауға кеттік. Ал достар, біз кеттік. Досым, досым, комментарий. Достар, көріп тұрғандай, міне біз мына қалай айтсам болады екен, милға түсетін боламыз. Жеге, қазір бұл жақта адам көп болады ойлаймын, өйткені бұл почти ойбай, фактордың екінші түрі ауыр, по-моему, ше. Яғни шыға алмайсыздар, жеге, сразу секірсеңдер шыға алмайсыздар. Яғни, ал, жетон охотник кию керек, енді снег шығып кетсе ішінен өздері алуға болады. Короче, көреміз, жеге. Міне, қазір MP40 пен челлендж жаман қиын болайын деп тұр, по-моему, ше, өйткені қазір MP40 алмасақ өте жаман болады. Оқтан алып қоя береміз, жеге, біз алдын ала оқтан алып қоя берейік. Міне, не жатыр, скар жатыр, прикиньте, жеге, скар жатыр. Сразу скар. Жоқ екен енді, ема, жеге, енді нақты жоқ, шамалы қиындау болады енді бізге де. Енді шамалы бізге де қиындау болады. Бізде вообще жоқ екен, ема. Енді сол талып кетсе өте қатты қуанатын болатын едім, жеге. Кім бітті ме? Десе, мына жақта жоқ енді, осылай арам болып қалады барлығы. Талып кетсе екен. О, жеге, айтып едім, арам болып қалады. Арам емес екен, жеге, таптық. Осы коротко, жеге. Қазір көреміз, жеге, М40-тың, қалай айтсам болады екен? Челленджін орындаймыз достар, енді орындап жатырмық. Енді осы видеоға действительно бір 100 лайктарыңызды жеткізуді сұраймын. Мә, бірақ ешкім не. Короче, жеге, лайк басып кетсеңдерші, неге алдыңғы видеода достар өте аз. Шөп күйіп алыпты. Ма, жеге, оттяжка беріп тастадым. Ой, жеге, кешіріңдер. Кәне, ішіне кіріп алайын, достар, оружиені ақтап тастайын. Өйткені өзім дауысын шығарып қойдым, жеге, көріп тұрғандарыңыздай. Жігіттен ішіп отырайық та. UMP ге атып тастаңыз, өздеріңіз көрдіңіздер, UMP ге атып тастадым, MP пен жүрміз. Өте жақсы, әдемі, аттың басына дегенде, оны керек. Ё-моё, жаман жындырып жатқан шығар, жеге, по-моему, ше. Ойбай, М4-тің оқтары керек, ойбай, жету керек бізге. Мә, аптечка, аптечка керек, жеге. Маңыздысы аптечка бізге, жеге. Аптечка, аптечка керек маңыздысы. Нормально, өтірік болса, барынша убийствомды барғанша бір, опа, жетірік, жетірік істейміз бізге. М4-ға тағылмайды ғой, жетірік. Достар, жазып кетіңдер, келесі видеода қандай оружиемен, челлендж, енді қандай оружиемен шығаратын болатынымызды. Аптечка алайын, ақтадан. Опа, достар, М4 алу керек, тағы да жеге, екінші М4 керек, өйткені мен бір оқ тосылып қалсам, екінші керек болады, жеге, өте еп, ойнап, АК, скар бәрі жатыр осы негізі. Мә, жақсы бір адам тұр, жеге, прикиньте. Жаңа адам, жаңа адам айтып, жаңа ше. Короче, жаңа бас атқан жоқпын, жеге, жаңа адам ше. Сол бала, жаңа ана жерде, ана жерде, опа, опа, адам, адам, жеге, адам, адам. Адам, по-моему, адам мына жақтан. Жаңа адам атып тұр ма жерде? Аха, жеге, ане тұр, міне. Ане жеге, көріп тұр, көріп тұрсыздар ма? Мына жаққа шығып кетті ау деймін. Мына жаққа шығып кетті, жеге, мына жаққа шығып кетті. Жеге, атайын ба, атпай қояйын ба? Ана жерде жеге, а, міне жүр, міне жүр, жеге, міне жүр. Қақпас, міне жүр, ана қақпас. Кетіп барайық, жеге. Сіздер үшін, жеге. Ал, ал, алла разы болсын, көрейік, ал. Қалай өлтіретінімді. Міне кетіп жатыр, жеге, ана кетіп жатыр. Газ көрейік. Келмейді ау деймін, ә? Тіпті көшені дір-дір. Газ көрейік, жеге. Опа, ане, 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 ане. Ане, жеге, көріп тұрмын. Аналар арасына айтып қалды, жеге, аналар арасына айтып қалды. Жеге көрген жоқ, атпай қояйын деп өзім ойладым. Өйткені маған ана қазір атты жеге, по-моему, ше. Мен артынан барып барып ұлтам. Және мен достар, артынан аңдаймыз, жеге, көрейік, артынан аңдып көрейік. Қалай, қалай болатынын. Опа, ана жер, ана жер, ана жер. Ана жер. Опа, аптечка істеп жатыр. Бәй, нет, жеп жатыр. Қазір көрейік, жеге. Опа, канатымен кетіп қалмаса болар еді. Машина өтіп қалады ғой, по-моему, ше. Біз машинамен кеттірмейміз бұны. Ма, жеге, әдемі өтіп тастадым, жеге. Фуконг тиіп алыпты, машина алып тұр вообще-то. Жеге. Уф, әдемі ашып кеттік. Қазір көрейік, жеге, арттан ашып кетсем не болады екен, а? Басыма қадамай ма екен? Уақыты. Жеге, қазір қашып кетемін. Үлгеріп қашып кетуім керек. Өлтіріп келе алмайды қазір. Мен жасап көрмеу керек, мен былай, көрді, көрді, көрді. Сір көрді, көрді. Жеге, не істесем болады екен, қалай қашсам болады екен? Ана келе жатыр уже. Сонда мені атып қалса жақсы болар еді. Мешке болып кетті мен ана. Блин. Е, бой, жеге, басына жіберген соң. Просто әдемі өлтіріп жатырмын, жеге, әдемі өлтіріп жатырмын. Короче, лайктарыңыз. Жеге, әдемі өлтіріп тастадым, достар, әдемі. Лайктарыңызды смело басуларыңызды сұраймын, өйткені бұл әдемі киллға қалай лайктарыңызды баспайсыздар, иә. Достар, дауысым жай шығып жатса кешірім сұраймын, өйткені мен телефонмен уже ойнай алмайтын, сасқалақтап жатырмын, жеге, иә. Қазір ана мостқа барып, ана біз шығамыз, короче, көреміз. Достар, просто, достар, оттяжканы, жаңа оттяжканы істеп алдым, сол да өзім істей салып едім, жеге, оттяжканы істеп кеткен, қалай кетіп настройкадан. Қазір, достар, достар, короче, енді білмеймін, бұл видео ұзақ бола ма, ұзақ болмай ма, өтініш лайктарыңызды басуларыңызды сұраймын. Өйткені, достар, с подпиской ше, достар, 64%, ал, ана, тіркелмейді де, просто әшейін видеоны көрсетеді, 32%. Жеге, неге 32%? Давайте тіркеліңдер, жеге, 100% қылып тастайық подписканы ше, достар. Кого-то лайктарыңызды басуларыңызды сұраймын, до конца көріңдер, жеге, қатып жатса кешірім сұраймын, өйткені енді наушникпен, енді білесіздер, видео өте, бірақ видео әдемі болып тұрады сіздер үшін, жеге. Кәдімгі авиапосылканы көрейік, жеге. Мына жақта СВД екен, жеге, СВД, СВД керек емес, қазір ана каналдан да дальше кетіп қалайық, жеге, бізде ешкімге көрінбей ақ кетіп қалайық, жеге. Достар, мен айтып қояйын сіздерге, қазір топ онның ішіне кірсем де ұттым деген сөз. Енді достар, білесіздер, челлендж орындалады, сіздерге осы видеоны ұзақ қылып түсіріп тұрмын. Мен шамалы енді білесіздер ғой, иә. Короче, достар, енді газ көреміз, М сорок пен қалай беріп ойнайтынымызды. Былай, былай түсіріп та, жеге, былай түсіріп жіберейік, иә. Бір скрин жасап жіберейікші сіздер үшін, скрин. Бір боққарымен бірге, иә, жеге. Жеге, мен әлі жүрмін, адам таба алмаймын, мен адам қашан табады екенмін, жеге, көрейік қазір. Дым адам таба алмадым, жеге, дым адам, ойлансаңдаршы, дым адам. Қайдан табамын? Қазір шама бір жүре тұрайық, бір адам табылады, жеге. Достар, міне, короче, біз кеттік. Ана жақта адамдар жүр, достар, уже. Қазір. Достар, ана жақта адамдар жүр, прикинь, адамдар жүр, қорықтым. Неге аса адам аз қалды дейсіңдер, өйткені, әне, әне жүр, әне жүр, әне жүр. Неге адам аз қалды дейсіңдер, жеге, өйткені бағанадан бері күтіп отырмын, өйткені видеоны создырмай, жеге. Қазір көреміз, қазір көреміз. Әне, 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 отырық. Қазір зона кімде болады екен? Мә, о, жеге, зона бізде. Е, бой. Тоқтың артына отырып алды. Мә, мен жаққа қарай келсе екен, пожалуйста, умоляю. Мен жаққа қарай келші, дос, дос, өтініш, мен жаққа қарай келші. Өтініш, дос, мен жаққа қарай келші. Бір атып атып жіберейін, топ бұрап кетейін, дос, өтініш. Дос. Мен жаққа қарай келсе, бір друг едік қой, дос. Ай, блин. Мына бір шығып тұр, молодец, жеге. Нұртас деген ба? Кеше де топ 2 алдым, бүгін де топ 2 алдым, жеге. Не деген топ бір қашан аламын, жеге. Мына рейтинг көтерілді, 65, жеге. Жақсы, жақсы. Енді алмаз 2-ге жетіп аламыз. Нормально ойнадым, достар, иә, сіздерге ұнады ма? Жазып кетіңдер, жеге, ұнаса. Қазір көрейік, біз былай істейік, короче. Ештеңе бермейді, иә, бізге, иә. Ештеңе бермейді, по-моему, иә, ештеңе бермейді. Короче, достар, не деймін, осымен біздің видео бітті. Егер осы видео сіздерге ұнаса, аямай лайктарыңызды басуларыңызды сұраймын. Өйткені сіздер лайктарыңызды бассаңдар, өте қызық болады. Достар, сосын мен сіздерге бір жайлы айтқым келіп отыр. Бүгін менің Қалай айтсам болады екен, досым дегендей, Арман Атака деген бір ютубер деген бар, достар. Иә, сол баланың бүгін, достар, туған, бүгін емес, достар, ертең, бірақ, достар, мен енді ерте айтып кете салайын дегендей, туған күні, достар, иә, енді комментарий жазып кетіңдер, туған құтты болсын деп, Арман Атака туралы бір нормальный тілек айтып кетіңдер, тілек жазып кетіңдер, иә ма? Кім еді? Әлішер, братан, егер осы видеоны көріп отырсаң, өтініш, сен де жазып кете сал туған күні деп құттықтап дегендей комментарийға. Арман Атака, туған күні құтты болсын. Ал, достар, біз видеомызды осылай бітіреміз. Иә, сіздерге осы видео ұнады деген ойдамыз. Лайктарыңызды басқан үшін көп көп рахмет, достар. Енді осы видео осылай жиналады деген ойдамыз. Ал, достар.